Сәлем, қыздар! Салат дайындаймыз. Үш қана ингредиенттен тұратын, 5 минутта дайындалатын, үйдегі бар заттармен жасауға болатын өте қолжетімді салат дайындаймыз. Дұрыс тамақтануда жүрген қыздар, сіздер де жасап көріңіздер. Өте жеңіл, пайдалы салаттың бірі болады. Ол үшін бізге қатты ірімшік және қияр, қызанақ қана керек болады. Қатты ірімшікті үккіштен өткізіп аламыз және қияр мен қызанақты видеодағыдай етіп турап аламыз. Бізге соус үшін қаймақ және сарымсақ қажет болады. Сарымсақты майдалап етіп турап, қаймақпен бірге араластырамыз және кез келген дәл осындай формаға қияр мен қызанақ, қатты сыр, барлығын кезектетіп саламыз. Дәл видеодағыдай етсеңіз, біздің салатымыз өте әдемі, сәнді болып шығатын болады. Қыздар, менің каналыма тіркеліңіздер. Менің каналымда сіздерге пайдалы рецепттер мен арықтау жайлы ақпараттарды таба аласыздар. Дәл осы видеоны дұрыс тамақтануда жүрген қыздарға жіберіп көрсеңіздер болады, олар да жасап көрсін. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар.